Басы дауға қалған балабақшаға қатысты қалалық білім басқармасы пікірін білдірді. 16 шілде күні баланы ұрлап кетпек болған тәрбиешіден бөлік нөмірі 96 мектепке дейінгі мемлекеттік мекемеде қыста да қызметкері өз жұмысын дұрыс атқармаған болып шыққан. Оны арнамызда кеше көрсетілген бейне материалда айтқан болатынбыз. Сюжетте қолданылған бейнені көрермен арнамыздың WhatsApp нөміріне жіберген еді. Хабарламаны жолдаған көрерменнің айтуынша, балаларды қысты күні тәрбиеші далаға ылғал киіммен шығарған. Бұл жағдай жаңағы ағымдағы жылдың қаңтар айында өткен оқиға еді. Сол уақытта жаңағы балабақша әкімшілігі осы фактарды зерделеу барысында зерделеп жаңағы балабақшадағы жұмыс жүргізіп жүрген тәрбиешіні жұмысынан статья бойынша жұмыстан шығарып ұжыммен жеке жиналыс өткізіп, нұсқау өткізіп, жаңағы осы өткен фактілер педагогтар арасында қайталмау бойынша.